Кредит төлей алмай жүрген адамдар өте ауыр күйзелісте, қатты уайымдайды. Оны тек қана өзі емес, бүкіл отбасымен қиналып, сол ауыртпалықты сезініп жүр. Әйелі, күйеуі, бала шағасы, әке шешесі бәрі жабылып уайымдайды. Енді осы видеоны сондай уайымдап, кредиті бар адамдарға, қиналып жүрген адамдарға таратыңыздар. Мен мұны кеңес барысында қатты сезінемін, түсінемін. Өзімнің қолдау сөздерімді айтамын. Сол қолдау сөзімді баршаңыз айтқым келіп тұр. Өзім пайдаланатын, осындай қатты уайымдап, бірден мен әлде бір нәрселерге алаңдап, қатты қиналған кезде мен не істейтінімді айтайын. Дәл сіздерге де соны айтамын. Біріншіден, мына кредитпен өмір аяқталмайды. Бұл қарыз, қарыз бар. Уайым ба, уайым. Бірақ дегенмен, осы қарыз, осы кредиттің ауыртпалығынан сен өлмейсің, сені түрмеге ешкім жаппайды, ағайын туған туысқаннан ешкім айырмайды, жақын жуықтан айырмайды, дос жараннан айырмайды, бала шағаң дені сау, тірі, аман, есен, денің сау жүрсің. Мінекей ең басты осыны ойлау керек. Ал енді кредиттің проблемасы жаймендеп бір өмірінің белесі ретінде өтеді де шығады. Бұл жағдайға, бұл проблемаға сен 5 жылдық келешектен қара. Бұл ауыртпалыққа, осы кредиттің проблемасына сен бей-берекет кредит алумен келдің. Енді жүректе байлам жасап, осы жағдайынан сабақ алып, ешқашан кредит алмайын деп шешім қабылда. Өмірің сенің әлі алда. Ең қараңғы сәт таң атар алдында болады. Өмір мұнымен аяқталмайды, сенің алда бақытты күндерің күтіп тұр. Сен соны арманда, сен соған ұмтыл, жақсы күндеріңді елестет. Балаларың болса, оларды оқуға түсір, оймен, жақсы оқуға түсір, оқуды бітірткіз, жақсы маман иесі болсын, жақсы лауазымдарды атқарып, елге қызмет етсін, соны елестет. Тұрмыс құрдыр қызыңды, тойын жаса ойымен, балаңа келін түсір. Осындай жақсылықтар сені әлі алда күт. Ұмытпа, сенің өмірің қазіргі кредиттің проблемасымен аяқталмайды. Сондықтан күйзелістен ешқандай проблема шешілмейді, ағайын. 16 миллион, 20 миллион халықпыз ба біз, соның бәрін жинап әкеліп бірге сенімен уайымдасақ та, сенің титтей де осы кредитің азаймайды. Одан да жақсы қадамдар жаса. Ең бірінші мен әркез айтатыным, кредит алуды тоқтат. Санаңмен, ойыңмен, жүрекпен. Кредитпен кредитті жаппа, оған жолама. Жақын, жуық, ағайын туған, туысқан, дос жаран, көрші қолаңның бірде біріне кредит алғызба. Процентке кірме, ломбардқа зат апарма. Осы нәрселерді істеу керек. Бүкіл қарызыңның тізімін жасап ал, сосын сонымен әуелі жеке тұлғалардың қарызын жап, одан кейін жаңағы банктерде қарыздардың өзің шешетін жолдары бар. График, сот арқылы график, одан болмаса төлем қабілетін қалпына келтіру рәсімі деген бар, 5 жылдық график жасауға деген жоспармен. Яғни төлем қабілетін қалпына келтіру рәсімі дегеніміз бұл жерде кредитті 5 жылға жоспарлап жабудың жолы. Одан кейін банкроттық бар, соттан тыс банкроттық бар, сот арқылы банкроттық бар. Осылай шешуге болады. Болмаса тым құрғанда сен бүгіннен бастап уайымыңды еңсеріп, ақша жинауды баста. Сен сонымен ғана шешесің. Ал сен қазір күйзеліп, уайымдап жүргеніңнен жан-жағыңа уытың шашып, біріншіден, екіншіден көп адамға әсер етіп, өзің жағдайыңды, денсаулығыңды ауырлата бересің. Сен тірісің, денің сау, жан-жағың аман. Ең бастысы осы.